Asıldı mı? Kitiyatır mı? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Qazda keşe aytqanbız, bugün video tüsüremiz dep. Qazdın qanatı vertolet bolıp ketu. Yani eskek siyaqtı sırtına şıqıp turu. Mına kördiñizder me, qaz kaz qanatın jinap tır. Mına mınau rukavası qolu onun. Sol qolu mine sırtına şıqıp tır. Eger de biz kazır düzemeytin bolsaq, bul qazdın қолы ертең күні осылай сыртқа қарай қарайды да, мына қанаттың бәрі бұла қарай жайылып тұрады, ескек сияқты болып. Біз как раз уақытында жасайын деп отырдық, мына перияның басы кішкене қанаттар шығады ғой мына. Сол кезден бастап жасап сау керек бұны. Бұл ауру емес. Бұл генетически берілмей, шешесі әкесі сау болса да осындай балапандар шыға береді. Оған қарамайды. Бұлардан жақсы қайтадан балапандар шыға береді. Бұны бүйтеміз мына қанатын алдық. Мына қанатты түзеп астына тықтық, осылай тұру керек ол негізі. Осылай фиксация жасаймыз скотчпен енді. Енді соны жасаймыз, қараңыздар. Міне, скотчпен алдық. Бұл оларға ұнамайды. Бірақ та бұны жасамаса болмайды. Қанатын қатты қысудың керегі жоқ. Өзінің қалпында. Бірақ бекітеміз осылай. Қатты қысса қан жүрмей қалуы мүмкін, сол себептен қатты қысудың да керегі жоқ. Енді міне астына тақтық, бұл жерден де фиксация жасаймыз. Алдына қарай әкелеміз. Алдына қарай әкелеміз. Жаңтыңыздышы дедің кішкен. Мынаны астына келіп үземіз. Әйтпеген жағдайда ол үстінде болса шығар жібереді. Сол себептен астында үзіп жаймыз. Басқа қазір қанат шығып кеткендер бар. Солардың да қанатын осылай түзейміз. Оны видеоға түсірмейміз, біреуін түсіріп көрсетейік деп сіздерге. Енді осы қанат қаздың 4 күнде жүру керек, шешпейсің. 3-4 күн, яғни осылай жүру керек. 3-4 күнде мына өзі қанатын жинап өзінің астында ұстап тұрады, осылай фиксация жасалынады. Содан кейін оның қанаты түспейді. Осыны 3-4 күннен кейін алғаннан кейін көрсетеміз қанаты қалай болып тұрған. Осылай астына тығып тұратын. Қазіргі кезде мынаны түземесе, ертең өсіп кеткеннен кейін қайтадан түзелмейді. Осы балапан кезінде түзеп тастау керек. Осылай етіп салып тастадыңыз ба, болды, қанат жинақталып жүреді бұл қаздың енді. Сол болды. Енді келесісін осы 3-4 күннен кейін қанатын алғаннан кейін көрсетеміз қалай болатынын.